Алматы облысының Кеген ауылында жүргізуші жолда жүрген жылқыны қағып кетті. Оқиға таңғы сағат 5-ер шамасында болған, әлеметтік желіге тараған бейне жазбада жылқының көлік үстіне шығып кеткені көрінеді. Көлікте болған екі адам дін аман. Факт бойынша 37 жастағы малдың иесіне әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодекстің 615-ші бабы 1-ші бөлігі бойынша әкімшілік хаттама толтырылды.